Ауыл партиясының сайлауалды үгіт-насихат жұмыстары жалғасуда. Партия мүшелері қаладағы фермерлермен кездесіп, оларды толғандырған мәселелер тыңдады. Сондай-ақ саяси додаға қатысушылар өз бағдарламаларын таныстырды. Жиын барысында партия мүшелері ауылдағы мал шаруашылығын дамытуды қолғалып отыр. Сондай-ақ кәсіпкерлерге субсидия бөлу мәселесі де назарда. Жалпы ауылдықтардың мақсаты ауыл шаруашылығын дамытып, жастардың білімге деген құштарлығын ояту және халықтың әл-ауқатын көтеру. Бүгінгі кездесу өте жемісті болып өтті деп есептеймін. Шаруалар өзінің мазасын алып жүрген мәселелерін қоя білді. Оған біз партия атынан келген үміткерлер өз дәрежемізде жауапты бере білдік. Саяси додаға қатысушылар сайлауға дейін бірнеше ауылдарды аралап тұрғындармен кездесуді жоспарлап қойған. Олардың мұң мұқтажы мен өзекті проблемаларын сараламақ. Сонымен бірге оның шешілуіне де атсалысамыз дейді партия өкілдері. Ауыл шаруашылығын қолға алу мақсатында жұмыстар жасалып жатыр. Үгіт насихаттарымыз жоғары деңгейде өтіп жатыр. Басты мақсаты ауыл шаруашылығына көңіл бөлу, көп балалы аналарды қолдау және мынау жер мәселесі, жастардың білім деңгейін арттыру. Жалпы биылғы жылы сайлау ерекше болмақ, өйткені дауыс беру тарихта алғаш рет карантин және шектеу шаралары аясында өткелі отыр. Тағы бір ерекшелігі жастар мен әйелдерге партиялық тізімдерде 30% көлемінде квота бекітіліп отыр. Айдана Қуаныш қызы, Талғат Елеубеков, Бақыт Байларов, жаңалықтар.